сәлеметсіздер ме? Бүгінгі бізде тақырып Мұхтар Әуезов және Абай жолы романы. Сабақтың жоспары. Біріншісі жазушының өмір жолымен танысу, екіншісі Мұхтар Әуезовтің шығармашылығы, үшіншісі Мұхтар және Абай байланысы, төртіншісі Абай жолы роман эпопеясы. Сабаққа қойған негізгі мақсаттарымыз: бірінші мақсат ол жазушының өмір жолымен танысу арқылы шығармаларын қарастыру, екінші мақсат Абай жолы роман эпопеясының мазмұнымен қысқаша танысу, үшінші мақсат Мұхтар Әуезовтің жазушылық шеберлігін айқындау. Мұхтар Омарханұлы Әуезов қазіргі Шығыс Қазақстан облысының Абай ауданындағы Бөрлі деген жерде 1897 жылы 28 қыркүйекте дүниеге келген. Мұхтардың атасы Әуез ескіше сауаты бар, араб, парсы, орта азиялық түркі әдебиетімен таныс болған. Мұхтар бала кезінде атасының үйретуімен арабша хат таныған. Мұхтардың әкесі Омархан да, атасы Әуез де Абай ауылымен іргелес отыратын құдалы дос-жар адамдар болған. Яғни Мұхтардың әкесі және атасы Абаймен де Құнанбаймен де тығыз байланыста болып бір-бірін таныған. Келесі Мұхтар Әуезовтың қай жерлерде оқығанына келетін, біліміне келетін болса, Мұхтар Әуезов 1908 жылы Семейдегі Камалиддин Хазірет медресесінде оқуға түсіп, одан кейін орыс мектебінде дайындық курсына ауысады. 1910 жылы Семей қалалық 5 класстық орыс қазына училищесіне оқуға түсіп, соңғы классында оқып жүрген кезде өзінің алғашқы «Дауыл» деген шығармасын жазып шығады. Келесі училищені 1915 жылы аяқтағаннан кейін Семей қалалық мұғалімдер семинариясын оқуға түседі. Семинарияда оқып жүрген кезде Шәкәрім Құдайбердіұлының «Жолсыз жаза» дастанының негізінде «Еңлік кебек» пьесасын жазып, оны 1917 жылы маусым айында Ойқұдық деген жерде сахнаға шығарады. Осы Ойқұдықты таңдауының негізгі себебі ол Еңлік кебек дастаны мен Ойқұдық деген жердің тарихи байланысы бар деген кейбір деректерде кездеседі. Сол жерге Мұхтар Әуезов барлық артистердің барлығын жинап, өзінің еңбегін халыққа паш етеді. Мұхтар Омарханұлы Әуезов кім деген сұрақ қоятын болсақ, Мұхтар Әуезов ол ұлағатты ұстаз, драматург, екінші Абай, ірі суреткер, академик профессор, ойшыл, жазушы, тұңғыш режиссер, аудармашы, зерттеуші, ғалым, және бірі білсе, бірі білмейтіні ол Қазақстандағы тұңғыш футбол командасының ойыншысы болғандығы. Сонымен қатар Қарағанды мемлекеттік университетінің профессоры Рахимов Берік мырзаның айтуы бойынша Мұхтар Әуезов ақын деген деректерді де ол кісі кейбір ғалымдардың зерттеулерінде кездестірген. Ресейдегі саяси төңкерістер Әуезов өміріне үлкен өзгерістер әкеледі. Ол Семейде алаш жастары одағын құрып, түрлі үйірмелердің ашылуына ұйытқы болады. Жүсіпбек Аймауытовпен бірігіп жазған «Қазақтың өзгеше мінездері» аталатын алғашқы мақаласы 1917 жылы маусым айында наурыз айында Алаш газетіне басылып шығады. 1918 жылы 5 және 13 мамырда Омбы қаласында өткен жалпы қазақ жастарының құрылтайына қатысып, оның орталық атқару комитетінің мүшесі болып сайланады. Әуезов жазушы Жүсіпбек Аймауытовпен бірлесіп, Семейде Абай ғылыми көпшілік журналы шығаруға қатысады. 1917 жылы семинарияны бітіріп, қоғамдық саяси жұмысқа араласады. 1917 жылы желтоқсанның 4-інде Семейде большевиктер билігі орнап, Әуезов Семей губревкомының жанынан ашылған қазақ бөлімінің меңгерушісі және қазақ тілі газетінің ресми шығарушысы болып тағайындалады. 1921 жылы қараша айында Қазақ АКСР орталық атқару комитетінің төралқа мүшелігіне сайланып, онда кадр мәселесімен айналысады. Сол жылы «Қорғансыздың күні» әңгімесі Қызыл Қазақстан журналының нөмір 3 және 4 сандарында жарияланады. Осы жерде айта кету керек, «Қорғансыздың күні» әңгімесі ол шығармада жаңағы Ғазиза деген қыз туралы жазылады. Ғазизаның басынан өткерген оқиғасы, ол жерде болатын ақан болыстың, сонымен қатар соның қасындағы адамдардың көзқарасы, Ғазизаның өмірден көрген тепкісі, тек өзінің ғана емес, сонымен қатар жаңағы анасының, әжесінің, әкесінің қайтыс болуы, бауырының қайтыс болуы осы шығармаларда суреттеліп көрсетеді. Яғни Әуезов әйел теңсіздігін жазған осы шығармада. Сонымен қатар жаңағы бұл «Қорғансыздың күні» шығармасын оқыған әрбір адамның көзіне жас ұялатуы ол жазушының ерекше стилінің, яғни шеберлігін айқындатады.
1922 жылы күзде Ташкенттегі Орта Азия университетінде тыңдаушы болып оқуға түседі. Одан кейін Шолпан және Сана журналдарында жұмысқа орналасады. Осы басылымдарда өзінің қыр суреттері, қыр әңгімелері, үйлену, оқыған азамат, кім кінәлі, заман еркесі, сөніп жану әңгімелері жарияланады. 1923 жылы Ленинград мемлекеттік университетінің қоғамдық ғылымдар факультетінің тіл және әдебиет бөліміне оқуға түседі. 1924 және 25 жылдары Семейдегі мұғалімдер техникумында оқытушылыққа қалдырылады. Сонда жүріп, ол Таң журналын шығарады. Онда кінәшіл бойжеткен, Қаралы сұлу, Есіккөл көлеңкесінде жуандық әңгімелерін жариялайды. 1925 жылы Ленинградқа қайтып оралып, оқуын жалғастырып, 1926 жылы жаз айында Семейге арнайы ғылыми экспедицияны ұйымдастырып, оның материалдары негізінде жазылған әдебиет тарихы монографиясын 1927 жылы кітап болып шығады. 1927 жылы жазда Жетісу өңіріне сапармен келіп, Риан Жансүгіровпен бірге болашақ шығармаларына материал жинайды. Ленинградқа қайтып оралысымен осы материалдар негізінде Қараш оқиғасын повесін жазып, Қилы заман романын, Хан Кене пьесасын жазады. Қараш оқиғасында ол жаңағы шығармада өздеріңіз білесіздер, Бақтығұл және Тектіғұл деген ағайынды балалардың оқиғасы суреттеліп жазылады. Алаш қозғалысына көсемдермен бірге 1930 жылы 16 қыркүйекте тұтқындалып, 1932 жылы сәуір айында 3 жылға шартты түрде бас бостандығынан айырылады. Дегенмен маусым айында түрмеден босатылып, Қазақ педагогика институтының аға оқытушысы болып қызмет істейді. Осы жылдар театр, драматургия, мәдениет пен өнер, әдебиет пен фольклор тарихы, орыс әдебиетінің классиктері туралы мақалалары үзбей жарияланып тұрады. Әуезов сценарийі бойынша Райхан көркем фильмі түсіріледі. Әуезовтің мұрасының аса қомақты бөлігі оны ғылыми зерттеулер болып табылады. Ол қазақ ауыз әдебиетін жинақтап, жүйелеп, қазақ әдебиеті тарихы, Абайдың өмірі мен шығармашылығы, әдебиеттану мен фольклордың теориялық проблемалық мәселелері жөнінде іргелі еңбектер жазды. Қоғам және мемлекет қайраткері ретінде Әуезов 20-дан астам шетелдерде болып, адамзат қоғамның дамуы, рухани ынтымақтастық үшін өз көзқарасын білдірді. Әлем халықтары оның Абай жолы роман-эпопеясын айрықша құбылыс ретінде таныды. 1961 жылы 27 маусымда Мәскеу қаласында ауруханада қайтыс болды. Енді Мұхтар Әуезовке байланысты шығарылған кітаптарға назар аударатын болса, Мұхтар Әуезов әлемі деген. Бұл жерде жинаққа әртүрлі кезеңдегі қилы-қилы көңіл күй үстіндегі айтылған Мұхтар Әуезов туралы ой пікірлер енгізілген. Келесі кітап бұл жерде жаңағы Мұхтар Әуезов туралы естеліктер. Бұны құрастырған Ж. Ауыпбаев. Тұрсын Жұртбайдың пікірі бойынша ұлтымыздың рухани қуат күшін дүниеге танытып, тарихи көркем ойымызды исін әлемдік адамзаттық деңгейге көтерген қазақ елінің ұлы перзенті Мұхтар Омарханұлы Әуезов туралы осынау бір томдық естеліктер жинағы даналыққа деген ел жұртының көрсеткен тағзымы болып табылады. Ұлы Мұхтардың бейнесі ұлтының жүрегінде мәңгі сақталады деп Тұрсын Жұртбай өзінің пікірін білдірген. Тұрсын Жұртбай сонымен қатар Мұхтар Әуезов және Абай деген тақырыпты алып тереңнен зерттеген зерттеушілердің бірі болып және бірегейі болып табылады. Келесі кітап, бұл жерде Әуезов жас Мұхтар. Бұл кітапта жаңағы Лениндік және жас сыйлықтың лауреаты, қазақ әдебиетінің классигі Мұхтар Омарханұлы Әуезовтің туғанына байланысты 80 жыл болған 1977 жылы дүниеге жарыққа шыққан кітап болып табылады. Келесі Мұхтар Әуезовтің рухани әлемі және классикалық әдебиет деген кітап. Бұл жастар көзқарасы ұрпақтар сабақтастығы Алматыда ғылым баспасында 2000 жылы жарық көрген. Мақалаларда ұлы суреткер Әуезов туындыларының көркемдігі, тілі, жазушының аудармашылық шеберлігі және оның шығармаларының басқа тілдерге аударылу жайлары, әдебиеттану және тіл білімі ғылымдарының өзекті мәселелері ретінде қарастырылған. Әр мақала соңында орыс тілінде қысқаша түйін сөз берілген. Келесі Мұхтар Әуезов және әлем әдебиеті. Бұл жаңа еңбекте конференциялардағы Мұхтар Әуезовтың ұстаздық ғұмыр-баяны, ғылыми өрісі, жан-жақты қамтылған зерттеу баяндамалар, Әуезов танудың қазіргі кезеңдегі көкейкесті мәселелерін қозғайды. Ұлттық университеттің филология факультетінде Әуезов дәстүрлері туралы жаңа пайымдаулар жасайды.
Келесі жинақ бұл жерде таңдамалы қазақ және орыс тілдеріндегі ғылыми еңбектер, монография, зерттеулер жазылған. Жинаққа қазақ және қазақ әдебиетінің классика Абай Құнанбаевтың өмірі мен шығармашылығы туралы, қазақ халқының ауыз әдебиеті, халық ақыны Жамбылдың шығармашылығы, қырғыз халқының ерлік эпосы Манас жөніндегі іргелі зерттеулер, сондай-ақ ғалымның жалпы көпшілікке таныс емес Қазақстанда тұратын ұлт өкілдері туралы көлемді мақаласы топтастырылған. 7-ші әуезов оқулары бұл жерде 2008 жылдың 25 қыркүйегінде Алматы қаласында өткізілген Мұхтар Омарханұлы әуезовтің туған күніне орай өткізілген жас ғалымдардың халықаралық ғылыми теориялық конференциясы материалдары енгізілді. Келесі Мұхтар Әуезов және қазіргі қазақ әдебиеті. Бұл кітапта ұлы жазушыны көркем сөздегі өміршең дәстүрі қазіргі қазақ әдебиетімен жан-жақты байланыстырыла отырып, әр қырынан нақты талданады. Талдаулар негізінен ғылыми тұрғыдан сараланып, көбінесе салыстырмалы типологиялық әдісте жүзеге асқан. Мұхтар Әуезовтің көпшілікке белгілі көркем шығармаларының жазылу тарихы, эпикалық баяндау үрдістеріндегі табиғат пен тұлға мәселесі, әдеби байланыстар, ұлт пен табиғат пен тұлға мәселесі, әдеби байланыстар, ұлт тәуелсіздігі мен текстологиялық ұстанымдар және қазіргі қазақ прозасындағы дәстүр жалғастырғыш жаңа қырынан талданған. Мұхтар Әуезовтің пікірі көрсетілген бұл жерде. Мұхтар Әуезов және әлем әдебиеті, тұлға ұлағаты Әуезов оқулары. Келесі Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романы. 20 ғасырдағы ең үздік шығармалардың бірі. Бұл Луи Арагонның пікірі. Мұхтар Әуезовтің алғашқы Абай жолы шығармасы 1942 жылы жазылып шықты. Өздеріңіз де білесіздер, 4 томдық кітаптан тұратын көлемді роман эпопея, қазақтың ақыны жайында, қазақтың ақынының өмірі жайында, оның қоршаған ортасы жайында жазылған шығарма болып табылады. Бұл шығармада Әуезовтің қолданған көптеген тұстар, көптеген бұрмалап қолданған тұстары бар. Мысалы айтатын болсақ, шығармада Әуезов Құнанбайды нашар тұлға ретінде көрсетеді. Ешкім оны жақсы көрмейтін, Абай өзінің әкесін жақсы көрмейтіндей, өте қатал, әділетсіздікке, билікке құмар, сондай адам ретінде көрсетіп жазған шығарманы. Бірақ Мұхтар Әуезов, өздеріңіз білесіздер, бұл шығармада қолданғаны ол үшін барлығы рас емес. Себебі Мұхтар Әуезов шығарманы жазған кезде көрерменге емес, яғни оқырманға қызығушылығын ояту үшін, сонымен қатар сол кездегі Ресей үкіметінің бұрмалау саясатының әсерінен де қазақ халқына еңбегі сіңген адамдарды мақтау дұрыс емес болғандықтан кішкене бұрмалап шығармада Құнанбайдың бейнесін нашар қылып көрсетілген. Шын мәнінде Құнанбайдың өмірдегі бейнесі, өздеріңіз білесіздер, Құнанбай өте жақсы адам болған, Меккеге барған, Меккеде қазақтарға арнайы қонақ үй салдырған, Қарқаралыда мешіт салдырған. Құнанбай шын мәнінде өмірде өте әділетті, қазаққа сыйлы, ортасына құрметті, барлығын жағдайын ойлай білетін азамат болған. Сонымен қатар осы Мұхтар Әуезовтің біраз жылдардан кейін зерттеушілердің, жақсы ғалымдардың еңбектерінің нәтижесінің арқасында Құнанбайдың жақсы екенін, Мұхтар Әуезов Құнанбайды жаман тұлға ретінде тек шығармадағы көрермендердің, оқырмандардың қызығушылығын ояту үшін, оқырманды өзіне тарту үшін, шығармада бір қызығушылық болуы үшін ғана жазған. Мысалы, сол шығармадағы Қодар және Қамқа оқиғасы. Қодар Қамқа оқиғасы шығармада ол өтірік ретінде көрсетіледі. Сол шығармада Қодар мен Қамқа оқиғасы шығармада өтірік ретінде көрсетіледі. Бірақ ол шын өмірде болған оқиға, бірақ ол Абай дүниеге келмей тұрып, бірнеше ғасыр бұрын болып кеткен оқиға болып табылады.
міне алдарыңызда көрсетілген Абай жолы романы Мұхтар Әуезовті әлемге әйгілі еткен тарихи романдар топтамасы. Ол қазақтың тұңғыш эпопеясы болып табылады. Бұл жаңа айтып өттік, бірінші кітабы 1942 жылы, екінші кітабы 1947 жылы, үшінші кітабы 1952 жылы, төртінші томы 1956 жылы жарыққа шықты. Қорытындылай келе айтатын болсақ, Абайды әлемге танытқан, тек Абайды ғана емес, сонымен қатар қазақ халқын әлемге танытқан ұлы жазушының ұлы туындысы бұл Абай жолы романы. Абай жолы романы үшін қазақ халқы Мұхтар Әуезовке өмір бойы қарыздар болып өтеді. Осымен бүгінгі біздің лекциямыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.